32 блоктан тұратын шар тәріздес мұқият орналастырылған. Оның құрамында В құрамындағы жарылғыш заттар бар. Әдетте гранаталар мен М107 снарядтарына табылатын жарылғыштағы басқа жылдам жарылғыш алюминий итергіші, уран плутоний шұңқыры, плутоний 238, кішкентай баладағы уран 239 сияқты ядролық тізбекті реакцияны сақтауға алатын химиялық элементтер. Оның ішінде ядролық тізбекті реакцияны бастау үшін өте маңызды нейрондар бөлінеді. Бұл жарылу сферасында қазір жарылу орын алатын жерде. Семіз адам осылай жарылған. Бұл бомба осы жасыл түсті босатудан бірнеше секундтар бұрын 9150 метр қашықтықта шығарылады. Қауіпсіздік тығындары шығарылады. Содан кейін қызыл қосылғыштар сақталады. Содан кейін поп таймері бірнеше секунд